Дәрігерлердің салғырттығы сау баламды сал етті. Ақтөбелік Айжан Есмаханованың осылайша әділеттік іздеп жүргеніне 3 жыл. Осы күнге дейін еш жерден қолдау таппай келген соң, бүгін бұқаралық ақпарат құралдар өкілдерінен көмек сұрауға мәжбүр болды. Қара жорғаны билеп, тақылдап жүрген бала. 15-сі міне, 27-сі, 27-тен кейін операцияға алып кетті бала. Қолымызға алып, міне, мынандай жағдайда бұл. Мынау операциядан кейінгі жағдай. Айжан Есмаханова баласының суреттеріне қараған сайын осылай еріксіз егіліп жылайды. Бұрын үйдің шырайын кіргізіп, асыр салып жүрген самғатының енді үні шықпайды, басқа балалармен де ойнауды қойды. Өз бетінше тұрып жүрмейді, тамақты да өз қолымен жей алмайды. Айжанның айтуынша, баласы мұндай халге жеткізген дәрігерлердің салғырттығы. Бір палатада 3 мама жаттық, соның 2 баланы осындай мүгедек қылып кетті олар, 1 баланы өлтіріп алды операцияның үстінде. Бір түнде ол дәрігерлер ұшып, сымылып, еліне оралып кетті. Айжанның шаққа отырып ұшып кетті дегендері Ақтөбе қаласына шеберлік сабақтарын өткізуге келген түмендік дәрігерлер. Самғатқа 2011 жылы жергілікті дәрігерлер баланың жүрегінде ақау бар деп диагноз қояды. Артынша шетелдік әріптестерін шақыртып, Марат Оспанов атындағы медициналық университетіне қарасты кардиохирургия орталығында балаға операция жасатады. Сол сәтсіз отадан кейін Самғат 37 күн бойы ес-түссіз жатқан. Оянған сәтте Айжан баласының сау емес, сал болып қалғанын біледі. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі осы операциялар үшін балаларға 4 миллион теңге қаржы бөлді. Жоғарғы оқу орны оның 2 миллионын түмендік дәрігерлерге берді. Қалған 2 миллионы қайда кеткендігін білмеймін. Қалалық сот пен облыстық сот шешімді жоғарғы оқу орнының пайдасына шығарып отыр. Адвокаттың айтуынша, енді Айжан баласына қатысты істі жоғарғы сотқа жөнелтпек. Әділеттік іздеген ана баласының енді бұрынғыдай болмасын білсе де, кінәлілер тиісті жазасын алса деп тілейді. Айдан Асембай, Айдын Нұрғалиев, Ұлттық арна.